Оның қоңыр даусы қазақтың кең даласының көрінісі. Ол қазақ эстрадасында өзі салған түзу-түзу жолдармен келеді. Махаббат еліне ертіп әкетіп. Өкінбесен деп көңілдерге жұбаныш сыйлаған әнші Жұбаныш Жексенұлы. Қымбатты көрермен, баршаларыңызды көргенімізге қуаныштымыз. Қазір мен ортаға жарқын жүздесудің жүргізушілерін шақырғым келіп тұр. Ғалымжан Кеңшілік және Әйгерім Сейфолла.
Ассалаумағалейкум, Қазақстан! Армысыз ұлттық арна көрермені. Иә, жарқын жүздесуде Жұбаныш Жексенұлы және Джа-Джа-Бэнд. Әні мен сәні жарасқан, иә, жанды дауысты ән салатын өзі саусақпен санарлық әнші бар. Соның бірегейі Жұбаныш Жексенұлының бүгін жарқын жүздесуіне қош келдіңіздер ағайын. Ал, қымбатты көрермен, көңіл-күй қалай? Әдемі басталды, керемет әндермен бүгін Жұбаныш аға өзінің жүректен шыққан әндерін сіздердің жүректеріңізге жеткізеді мен ойымша, және сырлы сұхбат болады міндетті түрде, бұл біздің бағдарламаның форматы. Ендеше жарқын жүздесу, біз бастаймыз! Кеттік. Ой, бұл мұнан. Кеттік ал, қашын сетікеттік. Бастайды ма? Сөйлеймен. Басталды, ә, мотор. Өте жақсы әсерде отырмыз. Жұбаныш сөзі 20 жылдан астам сахнада жүргенде, сол сахнаға әуелгі шыққан уақытынан бастап, біз ұнататын әншіміз. Сіздерге ең репертуарымыздағы соңғы кездердегі айтылып жүрген, мен өзімнің жақсы көріп айтатын әндерімнен құрадық осы бүгінгі концерттің бағдарламасын. Бүгінгі ән, бүгінгі құрмет, бүгінгі махаббат, бүгінгі музыканың барлығы осы отырған сіздерге арналады. Арманшыл алаулы Өмір-өмір қиялшыл жұлдызды түндірім Өмір-өмір арайлап ататын ақтанда Өмір-өмір махаббат белгісі білдерім Арман тірлігімнің күні Арман Ашпаған құрпыма солар ол Өмір-өмір қырандай мен самғар бүйікке Өмір-өмір шөлдерде жайқалған күлбанум Арман жүрегімнің күні Арман жүрегімнің күні Арман Жүрекке от берген жалынсың Өмір-өмір жан құрбы сыйлаған махаббат Өмір-өмір мәңгілік шағымсың Арман тірлігімнің күні Арман жүрегімнің күні Арман Келесен, біз жастайымыздан еліктеп өскен
біз өзімізге өнеге ұстаз үлгі санайтын Жеңіс Сейдоллаұлының әні «Сезім» деген әнді сіздерге жеткізуге тырысайық. Көп рахмет. Тағы да мен жақсы көріп айтқым келіп айтатын ән. Бұл маэстро Төлеген Мұхамметжановтың әні Бәкір Тәжібаевтың өлеңіне жазылған. Бұл ән біздің қаһарман апамыз, теңдессіз әнші Роза Бағланова айтқан ән. Бұл ән мына отырған біздің залдағы 70-80-де қыздар отыр осында. Солар жақсы көріп айтқан ән. Біздің ағаларымыз жаны тебіреніп айтқан ән. Бұл іңкәрлікпен айтылатын ән. Осы әнді қазір мен сіздермен бірге қосылып айтып көрейін. Бұл өмірде сен маған серік едің,
Құрбанмын деп антыңды беріп өтті. Қаныңмен жасыңды көріп өтті. Ал енді. Үңкәр ма, үңкәр, үңкәрім бір. Мені сағындың ба, жүрім, жалымында. Үңкәр ма, үңкәрім, үңкәрім бай. Мені сағындың ба, жүрім, жалымында. Өзіңді жанардың бұры дебе Азап шектім мағапа мұңымен Қияна тақидың бақшылым еті Үңкәрімай, үңкәрі, үңкәрім Телевизордамын. Жұбаныш аға, аға, рахмет. Отбасымызбен келіп отырмыз. Отбасымыз да енді Жұбаныш ағаның әндерін сүйіп тыңдаймыз. Әкем де, анам да ауылым әнін сүйіп тыңдаймыз. Арна эфирінде жарқын жүздесу Жұбаныш Жексенұлымен. Қошеметтеріңіз айтыңыздар. Қош келдіңіз, Жұбаныш мырза. Енді бүгінгі біздің шығарымыз өте ерекше болып тұр. Себебі жалпы формат акустикалық кеш деп айтуға бола ма? Жартылай акустикалық кеш. Жартылай акустикалық кеш. Неге неліктен мұндай формат? Негізінде көпшілік біле ме білмей ме, мен өмірімде бірінші рет жеке концерт бердім. Иә. Астанада. Туған күнімде 23 ақпанда 100%-дық тірідей сүйемелдеумен концерт бердік. Мен ешқашан өзімнің репертуарыммен былай көңілім толыққанды толған жоқ. Ал осы кезде, мына кеште айтқанымдай, мен өзімнің
айтқым келетін әндерді өзімнің бір интерпретация дейді ғой жаңағы. Мен өз көзқарасыммен сондай халыққа былай жетуі керек деген әндер ғана мен қазір репертуарымда. Және оған музыкалық сүйемел де осы кезде толық пісіп жетілді. Аранжировка да солай. Ол менің үлкен ұлым Айбектің арқасында толыққанды кәсіби деңгейдегі музыка шықты менен. Жалпы, Жұбаныш Бұрда, расымен де алғашқы жеке концертіңізді бердіңіз. Yeah. Yeah, былай қарап отырсақ, қазіргі енді шығып жатқан жастар бар, эстрадаға енді келіп жатқан жастар бар. Қазірдің өзінде жылына бір концерт, екі концерт беріп бастап жатыр. Қаны кеше шыққан жастар бар мысалы. Шындықтың бетіне тіке қарау керек қой. Мен қазір енді туғаннан ән айтып жүргенімді есептемегенде, мына үлкен сахнаны ойласақ, бір 20 жылдың үстінде. Мен сахнадамын, өнердемін, әндемін. Бірақ көбі айтады енді екі хит шығарып, үлкен концерт беріп жатыр. Менің ойымда ондай мақсат болған жоқ. Менің ойымда ең бастысы менің концертімде айтылатын әндердің 100% маған ұнау керек. Екі-үшеуі хит болып қалғанын сол уақыт толтыру үшін емес. Мен әр әнді айтқан кезде мен өзім жақсы көріп тұрып айтуым керек. Сіз демек кез келген әнді халыққа жеткізе аласыз, иә? Мен мәселе хитте емес деп отырсыз ғой. Кейбір әншілер бар, айтады: "Біз күнде жазамыз ән. Соның ішінен міндетті түрде біреуі хит болады" деп. Хитті сезіну мүмкін бе? Иә. Ол хитті жоқ сезіну. Мысалы, мен Нури Камалды мен соншалықты танымал болады деп ойлаған емеспін. Ол өзі халыққа солай кетті. Ал негізінде Нури Камалды маған дейін де көптеген әншілер айтқан. Өкінбесенді де маған дейін де көптеген әншілер айтқан. Сондықтан бірінші кезек хит іздеу емес, бірінші кезек ана біздің көп мына музыканың әннің төңірегінде жүргендер ол халыққа өтпейді деген бір сөз бар, білесіздер ма сондай? Мынау халыққа өтеді, мынау өтпейді. Мен айтамын, бірінші ол өзің өту керек. Иә. Бірінші ол маған ұнау керек. Егер маған ұнап тұрса, оны халыққа ұнайтындай қылып жеткізу ол менің шеберлігімде. Иә. Бүгін жалпы енді талай ән орындалды, барлығы көрерменге ұнағанын біз экранның арғы бетінен көріп отырдық, сездік. Ал сіздің өзіңіздің репертуарыңызда қанша ән бар осы күнге дейін, және соның ішінде ұнамай жүргендер, көңіліңізден шықпай жүргендер бар ма? Иә, мен бір әндерді айту кейде сенің мынау шеберлігің жетпей тұрған ол білініп тұрады бәрібір. Енді ғалым біледі, мен тек қана ағылшынша айтатын әнші едім. Ал қазақтың әнін жақсы көріп, түсініп, сезініп, түйсігіңмен айта алмау ол ұят деп ойлаймын. Сондықтан мен енді қазір менің тәжірибем де, жасым да, уақытым да келді. Қазақтың әнін дұрыстап айтылатындай жағдайдамын деп ойлаймын. Енді қараңызшы, осы ретте Жұбаныш Бұрда, расымен де бір сөзіңізде айтып өттіңіз, кейбір әндерді түп нұсқа болады, иә? Ән шығады, түп нұсқа болады. Сол түп нұсқасын өзгертіп айтатын әндер бар. Бұзып айт, бұзып деуге бола ма, өзгертіп деуге бола ма? Және кавер деген дүние қазір хит болды. Ол дұрыс па сіздің ойыңызша? Жалпы әншінің ең үлкен шеберлігі ол айтып тұрған әнін өзі шығарған адам ұқсап айту. Мына отырған көрермен оны солай түсініп қалады. Мынау осының әні ме деп қалатындай жағдайда айталу ол үлкен шеберлік. Иә. Yeah. Оны бұзу деуге болмайды. Егер жарасымды болып тұрса, оған ешкім ештеңе демейді. Бізде сондай бір әндер бар, мүлдем бұзуға келмейді. Мүлдем сен өзің жаныңнан қосқың келіп тұрса да қосуға келмейтін сондай әндер бар. Мына елдің жүрегіндегі қазақтың кәдімгі тамырына қанмен тарқап кеткен сондай әндер бар. Оларға мүлдем түйсігім болмайды. Ол әсіресе біздің халықтың әні. Оған мүлдем басқаша жаңағы оймен олай келуге болмайды. Ал енді Жұбаныш Мырза, қазіргі таңда көптеген жас әншілер осы халық әндерін расымен де өзгеше бір интерпретацияда жеткізуге мен оны білемін, иә. Өйткені қазіргі жастар тыңдау керек оны. Иә, насихаттау керек деп айтады негізі. Ол әндерді жастарға жеткізу үшін олай жасау ол қате. Керісінше жастарды сол әндердің биігіне жеткізетіндей тәрбие болу керек. Және насихаттау болу керек. Енді айтыңызшы, сіз кейінгі кезде дуэтпен көп орындап жүрсіз ғой әндерді. Жеке әндер қашан жазылады? Әзірге солай, енді жеке әндер әрине бар. Ол ең бастысы рахаттанып айтатын ән болу керек қой. Осы орайда бір айтқым келеді. Роза апамыз Бағланова. Мен көптеген үлкен кісілерден естігем. Ол біздің қайталанбас, теңдесіз эстрада әншісі. Бірақ сол кісінің әнді соншалықты жақсы көріп, сүйіп, еркелетіп айтатын деңгейіне біздің әлі бір әнші жеткен жоқ деген әңгімені көп естимін.
мен соған келісем. Сізде бір болады ғой адамдарда, иә? Мамандығын ауыстырғысы келеді, басқа салаға кетіп қалғысы келеді, көзге көрінгісі келмей қалады. Сізде бір сондай сәт болады ма? Сахнаға шықпай ән айтқыңыз келмей қалады? Болады, болған мүмкін әлде болатын шығар. Не әсер етеді оған? Мынау әннің өте арзан болып, артисттің өте сондай қолжетімді болып кеткен кездерін кейде ойлаған кезде, ол негізінде көңіл күйге байланысты ғой. Көңіл күй адамның көңіл деген көгденін алып қашады ғой адамды әр жаққа қарай. Сондықтан ән айтқым келмейтін, сахнаға шыққым келмейтін, әйгерім айтып отырған басқа нәрсе жасап кеткім келеді кейде. Ол болады, адам болған соң менің ойымша ол бәрінде болады, ол тек әншіде емес. Баршамызда болатын шығар деп ойлаймын. Ұзақ уақыты қанша? Бір жыл болды ма? Ән айтудан басқа қолымнан ештеңе келмегеннен кейін мен ұзақ уақыт ойланбаймын. Айналып келгенде ыңылдап сол әнге қайтып келіп қала береміз. Жұбаныш мырзаға киноға да ұсыныстар түседі екен. Маған өте көп айтады киноға. Неге келіспейсіз? Мен енді кәсіби деңгейдегі актерлар сол кинода кейде бір дұрыс жасай алмайатқанда мен оны жасай алмаймын деп ойлаймын негізінде. Әркім өзінің шаруасымен жүру керек қой негізінде. Мен көбінесе солай Асанәлі ағаның бір күнделігінде шіркін ай әркім өзінің орнында жүрсе ғой деп жазып қойыпты күнделігін. Баяғыда бір сондай күнделігіндегі бір екі фраза шығып тұрады, сонда оқыдым. Шіркін ай әркім өзінің орнында жүрсе ғой деп. Сол орнымда жүруге тырысам. Бірақ қазір көбісі олай жасамайды негізі. Қазіргі туралы әңгіме басқа, енді ол комментарийсіз қалдырайыншы ол нәрсені. Жақсы. Сізге не қызық? Әлеуметтік желіде сізге қызық емес екен. Мен осылай Ғылымжан сияқты, әйгерім сияқты қыздар жігіттерден естіп жүремін. Әлеуметтік желіде анау осылай болып жатыр екен деген. А менің телефонымда жоқ, Инстаграм, Фейсбук, бірдеңе. Мен арасында сол жаңа Ютубтан кино көремін, WhatsApp-пен сөйлесемін. Бол, неге қызығасыз? Музыкадан басқа? Менің қызығушылығым өте көп. Ең бастысы өмір қызық. Өмір қымбат, өмір тәтті. Ал әнді зерттеу, әнді айтқын келіп, бір әнді әртүрлі ойланып жүру, ол менің өмірімнің мәні деп айтуға болады. Тағы бір сұрақ. Жалпы басқа әншілерді тыңдай аласыз ғой, иә? Мен музыканы өте аз тыңдаймын. Сосын кейін сүйіп тыңдайтын кім біздікілерде? Мен әнді тыңдаймын. Бір әншінің оң жамбасына келетін бір ән болады. Соларды естіп болғанда қайталап көп тыңдаймын. Мен соңғы кезде мысалы Рамазан ағаның аққудың көз жасындай көлге тамған, тербейсің жүрегімді шерге толған. Мынау ән мен сөз қалай келді екен деп Рамазан ағаны тыңдап, Бекболат ағаны тыңдап, аңырап жылаймын кейбір кезде. Мен Жеңіс Сейдуллыны тыңдаймын. Қарлығаш деген ән бар ғой, Ахмет Жұбанов. Мына әнді жазғанда Ахмет атамыз қандай көңіл күйде болды екен? Қалай жазды деп. Иә. Не болды екен ол кісіге деп мен сондай жайлар көп ойлаймын. Керемет. Сондықтан ол ойға тоқтам жоқ қой. Ой деген шексіз ғой, кете береді. Тамаша, тамаша. Расымен енді ұлы мәртебелі музыкаға адал Жұбаныш Жексенұлы жарқын жүздесуде. Қошеметтеріңіз! Жалпы мен қандай әндерді айтатынымды білетін адамдар жақсы білетін шығар деп ойлаймын. Махаббат елі деген ән бар. Әні де, сөзі де Мұхтар Шахановтікі. Сол әннің алдында мен сол әнге бір ұқсас келетін тағы бір әнді айтып бергім келіп отыр. Махаббаттың жазылмаған заңы деген ән бар. Көпшілігіңіз естіген болуларыңыз керек. Бұл ән осылай айтылу керек сияқты мен үшін. Жол бұрының сезім тура, ой тура. Жол түскен соң олмас кейін қайтуға. Сүйген адам сезім үшін бақытты. Болмайды оны бақытсыз деп айтуға. Сүйген адам сезім үшін бақытты. Болмайды оны бақытсыз деп айтуға. Бұл жайлы бір оңдаудың не орны бар.
жандар да бар, бірақ сезімді қорғылар. Махаббатты үйлену деп ойлайды, құдіреттің қолын білмес сорлылар. Махаббатты үйлену деп ойлайды, құдіреттің қолын білмес сорлылар. Аз өмірде жылап жүріп күлгендер, қор күлкінің қасіретін білгендер. Ойлашысың аз ба мұна бәлемде, сүймей сенбей тағдыр қосып жүргендер. Тағдыр басып жүргенде, болсын бейлі дінің түзу тұрмыс тоқ, өмірде бұл жұлқыныс көп, жұлқыс көп. Ойлашырсың аз ба мұна бәлемде, махаббатта бұдан асқан қылмыс жоқ. Сүймей сенбей тағдыр қоссаң біреумен, махаббатта бұдан асқан қылмыс жоқ. Сүймей сенбей тағдыр қоссаң, махаббатта бұдан асқан қылмыс жоқ. Ал енді менімен жастан бұл ән махаббатты қорғау деген сонау 70-ші жылдардың басында Мұхтар Шахановтың үлкен поэмасынан алынып жазылған пьеса. Оны Райымбек Сейтметов деген ұлы біздің режиссер атамыз қойған сондай пьеса. Бұл әннің ең алғашқы орындаушысы Құман Дастанбеков. Кәдімгі өзіміздің қазақтың төлегені, махаббат елі. Дарқан тағдыр сені маған жолықтырды қайдан, өміріме нұрлы көктем болып кірдің айна. Бір сәтке де босай алмай өзің жайлы ойда, жүрегімде басталды бір майда. Сентісің гүлім, махамбеттің жарын тудырған ана өлкені. Аямашы қорғаннан көркемін, жүрегімнің бар нұрын. Жанарда сені жатыр екен мені жатыр екен мені тағдырым. Біздің жастық шағымыздай қанатын кең жайы, барадағы бабамыздың ер көзелі жайы.
Бұл нағыз біз сияқты ауылдан шыққан жігіттер айтатынан, бұл ауылға деген сағыныштан, ауылға деген махаббаттан туғанан Ержан Серікбаевтың «Ауылым аңсадым» деген әні. Жарқын күндерім, ауылды аңсадым.
барсам, жаныма сая таппадым. Ауылыма сана аппақтанды, тонық кешінді, алма бағынды көзіңге бары. Құлсаңды зейлім бала, балғын шаңды. Жауап жоқ сансыз сұраққа, өзімді іздеп кеттім ауылдан жыраққа. Ғашық болсам да қаланың айлы кешіне, ауылда туған жетпейді екен бірақ. Ауылыма сада аппақ таңды, тұнық кешіңді, алма бағыңды өзіңе бағы. Құлып сағымды іздеймін бала, балғын шағымды. Ауылыма сада аппақ таңды, тұнық кешіңді, алма бағыңды өзіңе бағы. Құлып сағымды іздеймін бала, балғын шағымды. Тағы да Ержаннан қалған бір ән «Тамшы» деп аталады.
Өте қуаныштымын. Жұбаныш Жексенұлын өте жақсы көреміз. Телевизордан концерттарын көреміз. Ол кісі өте сондай жақсы шындықты айтады, ойлағанын айтады. Сол үшін өте сыйлаймын. Сәлем, бүгін мен Жұбаныш Жексенұлының концертіне келдім. Маған өте қатты ұнап жатыр. Осындай керемет әсер алғаныма өте қуаныштымын. Құрметті көрермен, осы сәтте экранға назар аударып жіберсек. Керемет, кәдімде. Қай жыл болды, бас мұрда? Есіңізде болар. 2006 жыл болу керек. 2007 ма. Ең алғаш, мен енді әзі деп кейде айтамын, Алматыға ең соңғы келген артист менмін ауылдан деп. 2005 жылы көшіп келдім. Мына клип композитор Бағлан Омаровтың бастауымен үлкен бір студияда жұмыс істегенбіз. Сол Бағланаға түсіріп берген клип. Ең қызығы бұл Өкінбесен деген әннің ең алғашқы орындаушысы менің ұстазым Айжан Тәженова. Иә, Алматыда өсіп жетілген ару қыз сонау оңтүстікке біздің жеңгеміз болып барып, кейін сол кісінің ән айту мәнерін, өзін өзін ұстау сондай үлкен өмірлік тәжірибесінен біз өнеге алғанбыз. Ал мына клип күзде түскен, жаңа жаңбыр жауатын жерінде өте жаурап дірілдеп. Найзағайды күттіңіздер ма? Сол сұрақ менде. Найзағай ол компьютермен болған найзағай ғой деймін. Сіз онлайн концерт берген алғаш қаншысыз? Мен осыны айтып көп мақтанам, бірақ көп жұрт естімейді соны. Неге? Білмеймін. Енді елдің есінде ғой, пандемия кезі, үйден шықпайтын кез. Мен ұлым музыкант, сонымен соның достарын жинап-жинап сондай бір концерт бердік. Көріп алайық, экранға назар аударайық. Бұл ең алғашқы Қазақстанның тарихындағы онлайн концерт. Қалай болды екен, көріп алайық алдымен, е? Үзінді бар бізде. Бұл өзіміздің студия. Ең алғашқы онлайн концерт. Сол кезде керек болды. Расымен де керек болды. Енді Жұбаныш мырза қараңызшы. Жалпы бүгінгі кештің форматы да, мына жердегі онлайн концерт те, енді былай жалпақ тілмен айтқанда квартирник деп айтамыз ғой. Иә, иә. Квартирник. Және менің білуімше, сіз Алматыдағы атақты бір мейрамхана бар. Мейрамхана, мейрамхана деп айтамын, музыканттар ғана жиналатын. Сонау тарихы терең орын, сол жерде
Айна көрмерімізді жинап, тыңдарыма жинап, осылай табиғи дауыста концерттері жақсы көресін негіз кешке. Ол жер біздің музыканттардың да, жалпы тыңдарманың да ең жақсы көресін жері. Шай ішіп отырып, әнді айтамыз, әңгіме айтамыз, біздің ансамбль болып қалыптасуымызға себеп болған, өзімізді жайбарақат сезінетін, еркін сезінетін бір керемет орын. Енді қарашы, Жұбаныш мырза, бұл жерде коммерциялық тұрдан қарайтын болсақ, табыс табу мүмкін емес ол жерде. Неге, неліктен деген сұрақ? Үнемі жиі барастыр. Жай отырып ән шырқау. Жалпы ғалымжан, музыка деген, ән айту деген ол табыс табудың көзі емес еді ғой баяғыда. Қазір ғой ол. Қазір ғой енді. Қазір болып кетті. Ол баяғыда жанның рахаты еді ғой. Ән айту, әңгіме айту, шер тарқату деген әңгіме. Күшті ғой, ән айта білу, сол әніңді жұртқа түсіндіре білу, жұрт сезіне біліп, саған қолдар отырса, одан артық не бар? Ақшаны бірден алып табармыз құрсын басқа жақтан. Сіздің қолыңыздан музыкадан басқа ешнәрсе келмейді ғой. Қалай табасыз? Музыкамен табамын. Тойға барамын, например. Тойға шығасыз ба? Жоқ, арасында. Мен жалпы енді айтады ғой, сол нәрседен мүмкін біреулер ұялатын шығар, бірақ мен 89 жылдан бері тойға барамын. Әйгерім. Және мені әнші ретінде, өнерпаз ретінде қалыптастырған сол тойдың ортасы. Бірақ қазіргілер айтып жүрген тойдың деңгейіндегі әнші емеспін деп ойлаймын. Ал қазір көп нәрселер өзгерді ғой. Мысалы, тойдың әншісі, ойдың әншісі, әнде солай көше әні, халық әні, жаңа тойдың әні, ән деген бірі бар. Ұнайтын ән немесе ұнамайтын ән. Ол әркімнің талғамына байланыстығына. Сондықтан талғамға талас жоқ. 50 жылдық келер жылы, қателеспесем. Иә. Қалай атап өтесіз? Мен ойлаймын, сол Қазақстанның барлық қалаларында жаңағы өзіміздің музыканттармен, джа-джа бэндпен дұрыс музыкамен атап өтетін шығармыз деп. Тамаша, тамаша. Жарқын жүздесуде Жұбан Шексенұлы. Қошеметтерді алыңыздар. Кеттік. Қартаймайтын Нұрай Камал. Аспандағы ай ма дедім, жастық шағым қайда менің, жүрегімді ел жүреткен, жаным қандай шайдар едім.
күлімдесе ай қабағым, қалай ғана жай табамын. Көктен көріп ұшқым келіп, жердемін деп ойламадым. Менің оң жағымда тұрған Нұрлыбек Қызырхан деген жігіт. Алтайдың ар жағынан келген жігіт. Менің Нұрлыбек досым әрі әнші, әрі композитор. Нұрлыбектің «Досымау» деген әнін сіздерге айтып береміз. Айтып тілегін сенден айырмасын.
жүрмесін, жұмақпен қайырмасын. Ал енді сол жағымда отырған жігіт, менің үлкен ұлым. Болашағынан біз үлкен үміт күтетін музыкант, бірінші кезекте. Одан кейін әнші Абик Жексен. Менің сонау Шымкентте тұрған кезімде, ақын композитор кезінде жазған бір ән «Жолдар» деп аталады. Жол жүргінді жайдады, сұлу самал майданды, көңілімді жайдады жаңа. Жол жүргінді жайдады, сұлу самал майданды, көңілімді жайдады жаңа. Алсызу жолдар мен солда, жүрегінде оттай сезімім барда, жеткізбейді қиялда бәрі, бәрі алто. Дала шақырады алда, таусылмайтын шексіз жолдарым арман, әлі де талай аттанамыз ұзақ жолға. Әлі де талай аттанамыз ұзақ жолға. Түзі-түзі көшені, жүріп өткен кеше, қиял ойым кешеді санға тол. Жүрегімде таңдырсын, көне жолда жағырсын, өз таңбасын қалдырсын жолда. Жүрегімде таңдырсын, көне жолда жағырсын, өз таңбасын қалдырсын жолда. Жүрегімде отта сезімім барда, жеткізбейді қиялда бәрі алда. Құлдала жатырады алда, таусылмайтын шексіз жолдарым арман, әлі де талай аттанамыз ұзақ жолға. Әлі талай аттанамыз ұзақ жолға. Сезімім барда, жеткізбейтін қиялда бәрі, бәрі болды. Дала шақырады алдан, таусылмайтын шексіз жолдарым арман, әлі де талай аттанамыз ұзақ жолға. Әлі талай аттанамыз ұзақ жолға. Жұбан Шексенұлының концерті өтіп жатыр, концерт өте керемет өтіп жатыр. Барлығы маған қатты ұнап жатыр, керемет. Және Жұбан Шексенұлының өлең айтуы да просто. Бай-бай. Достар, сәлем. Бүгін мен Жұбан Шексенұлы концертіне келіп, мәз болдым. Оның әндері жанды бар. Содықтан мен оны жақсы көрем.
Ұлттық арна эфирінде жарқын жүздесу Жұбаныш Жексенұлымен. Және бүгін қонаққа келген, бағана бері сіздерге ән шырқаған Абик Жексен. Қошеметтеріңіз. Абик, қош келдіңіз. Қош көрдік. Енді әкеңізді білеміз, талғампаз кісі. Әке ретінде қандай? Қатал ма, талапшыл ма? Әке деген қатал болу керек қой. Қатал болғанда қалай? Әсіресе ер азаматқа ол қатал болғанда айтты. Қалыптасуына. Оны мен де осы өсе келе жаймен түсіне бастадым. Енді ол. Ал жалпы... А бауырына тартып, маңдайынан иіскеп. Я, ондай... Бола ма? Ондай нәрселер... Кішкентай кезінде. Кішкентай кезінде, қазір ондай қат жоқ, әрине. Жалпы енді мен негізінде мақтағанға жоқпын. Қалай бар, қалай айтып отырмыз? Өзінің көзінше деп ешқашан мақтаған емеспін. Өзінің кеші болғандықтан енді айтуға тура келеді. Жалпы менің әкем өте мейірімді, өте ақ көңіл, сондай кең пейілді, жақсы жігіт негізі. Былай келісіп сөйлесуге болады дейсіз ғой. Келісіп сөйлесуге болады. Түсінеді. Енді мүмкін емес қой, мен сіз болам. Тәртіп бұзған кездеріңіз болған шығар бала кезіңізде. Сол кезде қалай шешуге едіңіз проблемаңыз? Анаңызбен бе, әкеңізбен? Әр кезде әр қалай ғой. Үйіне келген кезде мамаммен, орай келген кезде әкеммен деген сияқты ол. Жалпы мына жерде менің мамам отыр, келіп отыр. Осы біздің ең бірінші сыншымыз. Сыншымыз, иә. Осы біздің ең бірінші көрерменіміз, тыңдарманымыз Дина Арипова. Орныңыздан тұрсаңыз. Міне, орнынан тұрған орнынан тұрып түсіріп тұр. Телефонға түсіріп тұр ғой. Рахмет. Қошеметтеріңізді аямаңыздар. Жеңгеміз үнемі қолдап жүреді. Иә, жалпы мен түрлімдерде жүреді көбіне. Жалпы айтайын дегенім солай, осы кісілердің тәлім тәрбиесін алып, қасқа бағына қарап, үлгілі ұл болуға тырысып келе жатырмыз. Үміттерін ақтайтын сондай. Сондай деп ойлап қоямын енді. Ал енді қараңызшы, өнер жолындасыздар. Өнер жолы әкемен бала арасында қарым-қатынасқа әсер етпей ме? Мен былай айтайыншы, былай мен әнді жақсы көретін адаммын, ән айтқанда, бірақ мен өзімді музыкантпын деп есептемеймін. Өйткені біз оны оқымадық жөндеп, түбіне дейін. Мен айтып отқанымдай, музыкант ол бір музыкалық аспапты 100%-дық деңгейде игеретін адамды біз музыкант дейміз. Менің жаңағы артында отырған жігіттер музыкант. Ол кәсіби маман ол басқа. Ал енді ән айтып, жақсы көріп, телевизорден оо деп ән айтып жүр ол бір басқа. Біз айбиктерді солай тәрбиелегенбіз. Бірінші кезек сен маман бол. Сен өзіңнің шаруаңды толық меңгере алатын 100%. Сондай музыкант бол. Сенің ән айтып телевизордан көрінуің бізге ол шарт емес. Ал жақсы музыкант ол ешқашан қалмайды жерде. Тамаша, тамаша. Бұл әкеңіздің пікірі. Ал Абик, сіздің ойыңызша нағыз музыкант қандай болу керек? Әкеммен толықтай келісем. Өйткені мен енді кішкентай кезімнен осы сөздерді әлімге дейін естідім. Қаладыңыз ба өзіңіз музыкант болуды? Әрине, иә. Иә, Әбілқайыр 7-ші сыныптан бастап гитарамен бірге ұйықтап, бірге тұрған жігіт. Содан ар жақта, бер жақта, алыс жақын шетелдерде барлық жерді көріп, оқып, өзінің көмірінің артынан сонау мұхит асып барып келіп, біз соған қолымыздан келгенше жағдай жасауға тырыстық анасы екеуміз. Қазір, мысалы, менің осы кездегі әндерімнің аранжировкасының өте профессионал кәсіби деңгейде екенінде мен сенімдімін. Дұрыс болды ғой деп ойлаймын. Тамаша. Кумир кім? Мұхит асып баратындай. Джон Мейер деген кумир болған. Қазір кумир жоқ қой. Қазір әкеңіз бар? Қазір. Жоқ, мен ешқашан кумир болмаған болған. А, қызық. Әзірге кумир ғой. Енді алдағы уақытта немедені ертіп қасыңызға мүмкін ерекше бір форматта бір дүние ұсынарсыз. Менің екі немерем бар. Аттары Ән. Ләйлім. Айбиктің қызы. Кішкентай Жанәділдің қызы ол Гәкку деп атын қойды. Шіркін, Ләйлім, Гәкку. Қандай қазақ есімдер. Әнге бар ма бейімдері? Енді ол өсе келе белгілі болады ғой. Біз енді мысалы жалпы балаларды тәрбиелеген кезде сен былай боласың деп біз емес, оны өсе келе өз ойланып, өзінің бір бағыты көрінгенде қолымыздан келгенше сондай қолдау жасаймыз деп келіскенбіз. Және солай ең бастысы адам өзін табу ғой өмірден. Қошеметтеріңіз, рахмет, келісеміз. Ал енді бір сұрақ, Абик, Джа-Джа бэндті құру
Кімнің идеясы? Сіздің бе? Жалпы мен кішкентай кезімнен әкеме бэнд құру ойымда жүретін. Әкесін ойлайтын баладан айналып кетесің ғой, иә? Мысалы, Абиктің өзінің жеке кәдім шығармашылығы бар, өзінің жолы бар. Музыкант ретінде де, әнші ретінде де Абик тек қана өзінің жазған әндерін ғана айтады. Менің қарындасым отыр. Әли Әңкәрбек деген осы жастардың арасындағы ең маңдайалды ақын. Әлия, келе қойыңыз. Енді білмеймін мынау. Жазба ақындардың номер бірінші. Абик саған. Рахмет, рахмет, Әлия ханым, көп-көп. Әлиушка екеуі бірлігіп жазған көптеген керемет әндер бар. Оның екі-үшеуі маған ұнайды. Баяғыда бір жерден оқып қалдым. Әдебиет азшылықтың мүлкі деген сөз бар. Әдебиетті, кітапты көп адам бәріміз жапа-тармағай оқимыз деп айталмаймыз ғой. Кітапты, әдебиетті азшылық қана пайдаланады. Сол сияқты Әлия мен Абиктің әндерін азшылық қана тыңдайды. Мүмкін әр нәрсенің өзінің уақыты келеді, сәті келеді. Абиктің әндерін көпшіліктің қолданысына ие болғанын бәріміз көретін шығармыз деп ойлаймын. Бірақ шын мәнінде ол кәсіби деңгейдегі өте жақсы әндер. Тамаша, тамаша. Жалпы сіздердің әндеріңіз, екеулеріңіздің үйдегілері бәрі сүйсініп тыңдайды ма? Өзге әншілердің әнін тыңдауға рұқсат па үйде? Әрине. Жалпы музыкалық тәрбие біздің үйде ерекше дамыған деп айтайықшы. Өзіміз жақсы көретін музыкалар бар. Мына осы балалар да сол музыкаларды, біз анасы екеуміз тыңдаған музыкаларды естіп өскен балалар. Қолымыздан келгенше дұрыс музыка тыңдауға тырысамыз. Тамаша, тамаша. Біз де тілекшіміз, әкеңіздің сөзіне қосамыз. Расымен де нағыз музыканттар эстраданы жаңа деңгейге шығару керек. Мен ойымша. Негізгі мақсат сол шығар деп ойлаймын. Негізгі мақсат көптің ығына көніп, жұрт не тыңдағысы келсе соны берейік емес. Жалпы музыканың мақсаты не? Ол тәрбие ғой. Ол мына отырған жас балаларға жақсы ән тыңдату, оларды әдемілікке, нәзіктікке, мейірімге, қайырымға тәрбиелеу. Негізгі мақсат сол тұғын. Адамның жанына рахат сыйлау. Тыңдап отырған адам содан кәдімгі ләззат алу. Ал көңілі жақсы адам, ол әрқашан мейірімді, ол әрқашан сұлу. Қосыласыздар ма? Сондықтан да негізгі мақсатты ұмытпай. Жарқын жүздесуде Жұбаныш Жексенұлы мен Абик Жексен. Қошеметтеріңіз. Құшағында мен сәсте жасқандым ба? Елетіп ер жетіппін көксеңгір аспаныңда. Жарысып құба желмен сағым қуы таластым тауларыңа, асқардың асқарына. Туған жер нәрім берген, дарын бәрім берген, өзіңнің тентегіңмін әлі де мен. Туған жер нәрім берген, тарым берген, бәрім берген, өзіңнің тентегіңмін әлі де мен. Мақтанам атам екен өзіңде туғаныма. Мүп-мүлдір жүрегім бар, оқсаған суларыңан. Қонайын еменіңе, бұл-бұлың бол. Немесе сақараңның жайқалған бір гүлі бол. Туған жер нәрім берген, дарым берген, бәрім берген, өзіңнің тентегіңмін әлді де мен. Туған жер нәрім берген, дарым берген, бәрім
тентегіңмін әлі де мен.
кедин кумай айды холда бары хакенан ахтылыгын мөтү пады мен бүгүн акем нерлеп айтады. Оның үстіне әр сөзінің өзінде жастарды тәрбиелеу керек дейді. Жуаныш балама рахмет айтамын. Әрине осы балаларды өзіміздің ана тілімізбен, осы әнмен тәрбиелейміз дегеніне. Көп-көп рахмет. Сырлаяқтың сыры кетсе де сыны кетпейді демекші. Ол кісінің әдемілігі, өзіне деген ән айтуы сондай адамды өте әсерде қалдырады. Жаңа ұлымен де шығып отыр. Екеуіне жақсы осындай концерттері көбейе берсін деп айтамыз. Ұлттық арнада жарқын жүздесу Жұбаныш Жексенұлымен біз жалғастырамыз. Жұбаныш мырзаның енді көпшілік жақсы біледі, мен ойымша тағы бір керемет қыры бар. Ағам футбол жақсы ойнайды. Футболдан жұлдыздар құрамасы деген команда бар. Сол команданың мүшесі. Неше жасыңыздан ауылда доп теуіп бастадыңыз негізі? Иә, мен біз жасайымыздан біздің спорт мектебі болды, сол жерде біз футбол ойнадық. Енді бұрын олай айтпаушы едім, мен қазір ойлап қарасам, мен дерлік кәсіби деңгейде доп тептім. Футбол деген өте ұлы, өте сұлу ойын деп мен солай бағалаймын. Музыканың қатарында тұрады мен үшін. Ол да сондай. Ол деген керемет ойын. Жоқ, алдарыңыз әлем чемпионы отыр, құрметті көрермен. Эстрада жұлдыздар арасында әлем чемпионы. Иә, Москвада өткен артистердің арасындағы
Ол жерге 16 елден қатысады. Ол жерде Бразилия, Голландия, Англия. Біздің жігіттер сол жерден әлем чемпионы болды. Ба, шіркін. Керемет емес пе? Тамаша. Кереметтеріңіз аямадыр. Енді дәл қазір Жұбаныш мырза былай жасайық. Мүмкіндік болса, бізде доп бар ма? Жігіттер, қыздар? Жұбаныш мырза. Менің ойымша, сіз кез келген сәтте. Әне, табылды доп? Бар, бар, доп бар, доп бар. Былай жасайық. Қазір допты жерге тигізбей, жерге түсірмей, неше рет тебесіз соны санап көрейікші. Е? Менің осы кезде, менің кіші ұлым Адам Софы деген жігіт бар еді. Екеуміз көп жаттығамыз. Ал, ағатай, бастай қойын. Сонымен Жұбаныш Жексенұлы ортамызда. Неше рет тебесіз? 2, 3, 4, 5, 6. Жұбаныш мырза, былай жасайық. Сізге бір дем беру үшін, мен ойымша, енді бір бәсекелестік болу керек қой. Көрермендердің арасынан бар ма? Көрермендердің арасынан шығып. О, міне, кел. Доп тебейін. Бірден қол көтер. Келе ғой. Бар ма тағы? Жігіттер. Қайсы ма, кел. Бірінші танысып алайық. Есіміңіз? Есім Бағдәулет. Созақ ауданы, Шолаққорған. Мынау мен. Сіз тікелей еліңіз болып тұр ғой. Иә, мен. Біздің ауылда футбол өте жақсы дамыған Созақта. Біздің ауылда 12 командадан тұратын жылына кәдімгі чемпионат бар. Мәссаған. 12 команда мен. Бәрі Созақтансыңдар. Аптаның сенбісінде. Сендер де Созақтансыңдар ма не? Ал, кет, кет. Міне, Созақтың балалары кетті. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. 14! Тамаша! Осы беттеріңіз аямады. Рахмет. Ал. Кеттік жігіттер. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17. 17. Қошы беттеріңіз. 14, 17. Ал. Кеттік. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10. 10. Жақсы, жақсы жаманыз. Келе ғой. Сонымен... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ой, шамал қалып еді ғой. Ал. Ай, бірін. Мен де 3-4 рет деген болса мен. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Ай! Жұбаныш Жексенұлы ойлаған мен дегізді. 12. Ал, сонымен қолыңызды қойсаңыз, жеңімпазға сыйлайық осы допты. Иә, 17 тепкен. 17 тепкен. 17 рет тепкен менің. Аха. Есімің? Есімім Аймұрат. Аймұрат. Қош келдіңіздер, аямаңыздар. Аймұратқа Жұбаныш Жексенұлы әлем чемпионы. Айтып өтейін. Аймұратқа жарқын жүздесуден. Бақыт бол. Көп рахмет. Тамаша. Ал, құтты болсын. Аймұратқа қошы беттеріңіз. Тамырса, жігіттер көп рахмет, жайғасыңыздар, төрлетіңіздер. Бір жаңадан шыққанан Берік Бердеке деген біздің джа-джа бэнд, бізді сүйемел дейтін ансамбіл бар Алматыда. Берік сол ансамбілдің солисті, өте талантты әнші. Бұлан осы Бергегіміз... Өзіміз ойланып шығарған ән. Баянды бағым менің тым алыстама. Білдеген арамызды қаяғыз қанда. Қайрылып қарамызды ол кететінді. Екеміз емес еді жай танысқына. Мұңғамады көйді түңғанадың кездерімай. Үнғататың кезде мұң басадың бүздерімай. Ер келеген кезде ел жеретін жанарыңай. Бірақ сосын лезде тұн жұрайтын қабағыңай.
қаяғызғанна қайралып қарамаста тау кетедінде екеміз семіз едік шайтамыз қанна көрермен, біздің жарқын жүздесуіміз осымен аяқталды. Бүгін өте ерекше кеш болды деген сенімдемін. Ал қымбатты көрермен, жарқын жүздесудің осы шығарылымы осымен тәмәм. Келесі апта жүздескенше аман сау болыңыздар.